бүгінгі видеомызда көпшіліктің сұрауы бойынша Tigo 9 Pro'ның шолуы болады. Видеоға бір лайк басып рахмет етіп қойсаңыз, видеоның ақырында қалайынша 60 миллион шегірмемені алуды айтып өтетін боламын. Ал біздер шолуды бастаймыз. Алды тәріптелерін көрсеңіз, алмазный diamond вариантта істелінген, сондай облицовкалар өзгеше. Бұл жерде әрбір сызық, әрбір деталь өзгеше дизайнда істелінген, әрбір сызық самалды кесіп өту қарсылығына ие. Фараларына келетін болсақ, LED фаралар болады. Мына жерде подсветкалар бар, кешкі атмосфераны беретін. И дискі размерлеріне келетін болсақ, 20-лық болады. Баллон мягкий, алмастырып отырмайсыз. Ұзынлығы 5 метр, биіктігі 1,74. Мағлұмат үшін менің бойым 1,70. Өзіңіз бір салыстырып көрсеңіз болады. Даже 1,74-тен үлкен ұқсайды. Багына келетін болсақ, бензин бак. Бұл енді моторы 2-лік турбо мотор, 245 ат күшіне ие болады. Багы 65 литрді алады. Осындай денесіменен 0-ден 100-ге шекен бар жоғы 8 секундта шығады. Бензин расходы болса 8-9 литр аралығы болады. Бұл машинамыз 7 адамлықтан ібарат, 3 қатарлы. Багажын бір көрсетейін. Ашылуы жабылуы электронный. Үшінші қатар болғанмен багажым нормальный бар. Көрсеңіз болады. Ешкі дәріпіне өтпей тұрып, запасной баланы көрсетіп өтейін. Мына дискіні көрген болсаңыз, запаснойда тап сондай болады. Енді ішкі дәріпіне ручкілерін ұстағандар өзі качественный машина екен білесіз. О! Бұл сәлемлесу дейді. Жерге отырғаныңызда сондай сізге сәлем береді. Сиденьялар полный кожадан қапланған, эко кожа болады. Төрт сиденьяда подогрев, алдыңғы екі сиденьяда обдув болады. Хамда алдыңғы сол екі сиденьяда массажный бар. 6 басқыштан обратный массаж. 360 камерасы, беспроводный зарядкасы, слепой зонасы, память сиденьялар. Алдыға артқа жылыстыру қапыда болады. Бұл жағы рульде отырған адамға да қолайлық есабында. Холодильник бар, через кондиционер істейді. Жолда кетіп баратқаныңызда сіз, мысалы үшін телефонға шалғысаңыз, немесе ұйқыңыз кеп баратырса, сонда фейс контрол сізді бақылап барады. Сілкенеді, сигнал береді, ямаса жолдан өзге шетке алып шығады. Head-up дисплей бар, сондай монитор өзінде, үлкен монитор. Толығымен ашылушы панорамный люк. Әрбір орындықта мұнда микрофон бар, бұл голосовой управление бар деген білдіреді. Хаттегі арттағы адамға да айна ашу керек болса, дауыс арқылы істесе де болады. Здесь. Привет, Джерри. Здесь. Открой багажник. Хорошо. Багаж ашатын болсағам, сондай дауыс арқылы бұйрық беріп отырсақ болады. Машина түспеген халда. Привет, Джерри. Пожалуйста, продолжайте. Закрой багажник. Хорошо. Вот. Бір жерде отырған алда хамезатты басқарып отырсаңыз болады. Мына жерде старт-стоп бар. Бірақ ручной ешеді көрінбейді. Бұл ременді тақсаңыз, бұл ручной есабы. Сіз қашан ременді тағасыз, содан ручной көтеріледі и скоростқа қоясыз. Скорост рульде болады. 8 пағаналы деп айтылады. 8 скоростына барады. Ручной тағылғаннан кейін, дыға қойылғаннан кейін, одан кейін жүреді. Дальше ременді шығарсаңыз, ручной тартылады автоматически, и парковкаға қойып түсіп кете бересіз. И бұл машинамызда автопарковкада болады. Парковка барған кезде бір орынды сайлайсыз, бос орынды, өзі парковкаға автоматически қойып береді. Экран фонларын солай өзгертсеңіз болады. Бұл машинамыз 6 режимде жүреді. Басынамызды түсінде өтейін. Стандарт. Режим спорт. Спорт. Режим снег. Қарда. Режим грязь. Батпақта. Режим песок. Құмдада. Режим 4×4. И 4 баллонды тартады. Және эко. Режим эко. Режимі де бар. Өзіңізге қалеген режим қойып аласыз. Жолыңызға қарап. Apple CarPlay бар, Android Auto бар. Арқайын түсе береді. Солай өзгертсеңіз болады. Өзіңізге қолай. Динамикасына келетін болсақ, акустика
Sony компаниясына тиесілі 14 динамикасы бар. И плюс сіз жолда кетіп бара жатқаныңызда звонок болып қалатын болса, бір звонокты алып жіберіп, мына жерде мінекей екі колонкасы бар, құлақтың қасына кеп тұрады. Оның дауысы да сізге тынық естіледі, һәм сіздің дауысыңыз да тынық барады. Сол жерде мінекей микрофон бар, арқайын сөйлесіп кете бересіз. Окей. Енді артқы тарапына отырып көреміз. Артқы тарапына отырсаңыз, енді өзіңізді бір бизнеспен сезінесіз ғой. Мінекей, мына жерде пластаканчик бар. Бұлай басасыз. Бұлай затсап қоясыз. Мына жерде партнеріңізбен бизнесіңізді сөйлесіп, арқайын кете бересіз. Мінекей, мына жерде кондиционер бар. Арттағы адамдарым өзіне егер ысыл керек болса, сиденьедағы ысыл керек болса, өзіне керегін жағып алады. Кондиционер, и даже мына жерде бар. Airbag 10 дана. И артқы сиденьеде отырған адамым, бұлай өзінің сиденьясын қозғалта алады. Хаммесі автоматически жатаман десе жатады. И ұсылай артқы сиденьясы. Так, енді артына отырғызып көреміз. Үшінші қатарға өткізу автоматически болады. Бір кнопка арқылы мінекей. Онда басылады. Бірінші мынау, одан кейін мынау жылсады, одан кейін арқайын өтілсе болады. Күтті сабырлықты талап етеді, бірақ. Мінекей, жылзып жатыр, көрсетші. Көрініп тұр ма? Осылай артқа өтсе болады. Мына жерде кнопка бар. Так. Осылай өтсе болады. Үшінші қатар сөйлессек, үшінші қатар үшін отдельный кондиционер бар. Өздерінде стаканчик болады. Колонкалар, телефон зарядқа қоятын 12 вольтлық хаммесі бар. Енді ходовойларына келетін болсақ, ходовойлары өзінің классына салыстырғанда жұмсақ болады. Отдельно түсетін независимый подвеска деп айтылады. Солай болады, Macpherson. Артқы тарапында және бір функция бар. Неке? Мынау полный жатты, қазір анау тіреліп қалды, оны бір кнопка арқылы бұлай жылыстырса болады. Неке? Бұл арттағы егер қысылып қалатын болса, осылай мына кнопка арқылы басып бұғызып алсаңыз болады, өзіңізге қолайластырып. Багажниктің өзінде де колонкасы болады, мінекей, екі колонкасы. Бұл машинамен бір жерге барып, кішігірім той өткізсеңіз де бола береді, колонкасы арқылы. Америкада көрген болсаңыз, осы бір кнопка бір кішкентай қыздың көз жұмуына себепкер болды. Осыны азыр біз сынап көреміз. Біздерде де бар, сонда Tigo 9 Pro машинасында сол кнопка бар. Бір сынап көреміз. Так. Өзім істей берейін. Қапын ашып қойайын да. Кнопканы көрсетіп жібер. Ар жаққа жүгіріп барамыз да. Отырайық тез. Театр мінекей. Мінекей. Уже өзінде күшті сезді, и тоқтайды, осы тоқтаған қалғында қалады. Арқайын баланы отырғыза берсеңіз болады. Қорықпай. И қайтадан орнына әкеліп қойсаңыз болады. Енді бақалармен бір танысып өтеміз. Ал енді бақасына келетін болсақ, Tigo 9 Pro'ның бақасы 539.900. Егер сіз бір төлеп аламан десеңіз, 60 миллион пайдаменен алсаңыз болады. Егер рассрочка алатын болсаңыз, бастаңғышымен 5% төлесеңіз 36 айға, пайсыз бөліп төлеуге алсаңыз болады. 30% төлесеңіз 36 ай, уже 50% төлесеңіз 5 жылға шекем өзінің ақшасын бөліп төлеуге алсаңыз болады. Салонымызға келіп, толық өзіңіз көзіңізбен көріп, содан кейін алсаңыз болады. Салонымыз ашық, келе бересіз.